Рахмет Гүлнұр көп-көп. Қымбатты көрермен қауым, Алматы студиясы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Біздің студиямызға мейманымыз да келіп жайғасты. Өте талантты жігіт, әнші, сазгер Жандос Қаржаубай. Жандос, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Уағалейкум ассалам. Қош көрдік өзіңізді. Кешірім сұраймын кешіккенім үшін. Иә, сәл шүлдетіп келді қонағымыз. Бірақ оны көрермендер білмейді. Ештен кеш жақсы. Әйтеуір келіп үлгергенімізге қуаныштымыз. Жалпы қазіргі таңда Жандос сіздің әндеріңіз көпшіліктің арасына кеңінен таралып жатыр. Қазақтың той томалақтарында енді сіздің әніңіз міндетті түрде шырқалады. Сіздің әніңіздің аясында міндетті түрде көпшілік билейді. Бұл енді Құдайдың берген өзіңізге бір бағы деп есептейміз, санаймыз. Қалай болып жатыр шығармашылығыңыз? Жалпы шығармашылық қазір жақсы. Біраз кішкене тоқтаулар болды, бірақ әзір кішкене қолға алып кірісіп жатырсыз. Осы біраз уақыт бұрын біздің студиямызда Кеңес Әлімжан есімді әнші жігіт өз жүрегіңнен ұялмайсың ба деген тамаша бір әнді шырқаған болатын, сіздерді білетін шығарсыздар. Сол әннің әуенін, яғни музыкасын жазған Жандос, біле жүріңіздер. Керемет, бұл әнді қатты жақсы көремін өз басым. Қалай туды, қайдан келді идея? Өз жүрегіңнен ұялмайсың ба деген ән сөзі қазалық ақын Ақжол Төменбайдың сөзіне жазылған. Сөзі, керемет. Бұл негізі ең алғаш маған келгенінде поэзия болып келді. Ол кезде өлең тақырыбы жыға деген. Яғни Жұлдызай дейтін қызға арнап шығарылған болу керек. Ақжол Төменбай бауырымыздың сөзі. Соны Әлімжан келіп маған жіберген, осы әнге ән қарап көрейік сөзге деп. Сөйтіп ойланып, толғанып шыққан дүние еді. Сол кезде өз жүрегіңнен ұялмайсың ба әнін туындап. Сол өлең қолыңызға түскен кезде сіз де өзіңіздің сүйгеніңізді іздеп жүрген кезіңіз екен, иә? Қазіргі уақытта екеуіңіз де сүйгендеріңізге сүрінбей қосылдыңыздар, солай ма? Жұлдызай ма, есімі кім онда? Менің есімім Жұпар. Жұпар. Ал ақын бауырымыздың сүйгенінің есімі? Жұлдызай. Музасына қосылды өзім. Тамаша, керемет. Енді студиямызға әнші, сазгер келгеннен кейін міндетті түрде ән сұрау керек, иә? Құрбол келмей, гитарада, домбырада біздің студия екі жағыңызды кәдімгі қос қанатыңыз сияқты болып тұр. Біреуін алайық, қос қанатыңыздың біреуін ойнатайық. Одан кейін домбырадан бастайық. Домбырамен де, гитарамен де ән сұраймыз. Жалпы үш ән шырқалады осы сұхбаттың аясында, қымбатты көрермен, сізбен бірге болыңыздар. Қазір қандай ән орындап бересіз? Жаңа сол өз жүрегіңнен ұялмайсың ба туралы әңгіме қозғады. О, керемет. Сол әнді орындап берейін. Жыртып ақшы береген дертіме дауа тапшы демедім. Өтірік күліп өмір сүремде өкініп тұрып жақсы көремін. Көрінген едің шуақтай маған, шөлдесең жаным бұлақ қайналам. Күйбеңім қанша қан жылатса да сүйгенін бірақ жылатпайды адам. Мен сені құшқан ұлытын қайда, оның да ертең күні тумай ма? Естісіз сүйген есер шағымды ұмыт дейсің бе? Ұмыту қайда? Мен сені құшқан ұлытын қайда, оның да ертең күні тумай ма? Естісіз сүйген есер шағымды ұмыт дейсің бе? Кәр сезімге бөлінбей қалам, мұңын шағады өлеңдей маған. Жұлдыз көрінсе айдың жанынан, есімімді оқып өлердей болам. Түн мені тағы ойға батырды, шығардым жалғыз ойланатынды. Құдайда шебер ұмытпасын деп аспанға жазып қойған атыңды. Жақсы көрім деп жиялдайсың бай, жан тәнің менен сүйалмайсың бай. Менің жүрегім кешірімді қой, өз жүрегіңнен ұялмайсың ба? Жақсы көрім деп жиялдайсың ба, жан тәнің менен сүйалмайсың бай. Менің жүрегім кешірімді қой, өз жүрегіңнен ұялмайсың ба? Менің жүрегім кешірімді қой, өз жүрегіңнен
ұялмайсың ба? Дәу шіркін, тамаша. Мінекей Назеркенің ең сүйікті әндерінің бірі. Расында да жиі-жиі қайталап айтады Назерке, осы ән маған қатты ұнады деп. Сөзін жазған жігітке де ерекше бір алғысымызды білдіргіміз келеді. Әуені де керемет, бір-бірімен үйлесіп тұр сондай тамаша туынды. Осындай әндер дүниеге келе берсін енді. Бұдан бөлек көктемде үйленем деп аталатын әніңіз, иә? Көпшілік арасында кеңінен таралып кетті. Сіз айтқан тойдың хит әндерінің бірі. Иә. Бұл ән қалай туды, Жандос? Көктемде үйленем деген ән, Нұртуған Жаңабай деген бауырым бар. Өзім сырдың балаларымен жақсы араласам. Аягөзім қадірлім тойда орындалып жүрген көптеген әндердің авторы сол жігіт екеуміз бірлесіп отырып жазылған ән. Ол жігіт сөзін жазып. Жалпы ата-анамыздың батасын алып, бір шаңыраққа келін түсіріп, той жасақсақ па деп ниеттеніп жүрген кезде, үйдегілердің рұқсатын ала алмай жүрген кезде шыққан ниет. Көктемде үйлендіңіз бе сіз негізі енді? Жоқ, жазда үйлендім. Жазда болды. Одан бөлек Жан досым әні бар Қуандық Рахымның орындауында, өте тамаша туынды, керемет ән. Жалпы осындай әндер сізде сырлы, сазды екен де әндеріңіздің барлығы. Қалай жарыққа шығады сізде? Неден шабыт аласыз? Қалай туады әндер? Әртүрлі басыңа түскен жағдайға, әртүрлі ситуацияға байланысты. Жаңа Жан досыма деген ән, Қуандық Рахым өзінің бала күнінен бірге өскен досым бар, ауылда Нұрбек деген. Сол жігіттің туған күніне арнап шығарылған құттықтау ретінде. Сол досымның туған күні болып, ұмытып кеткенмін ғой құттықтауды. Бір күннен кейін звондап тұр. Мен сені ерекше құттықтау күттім ғой. Мен ол уақытта Алматыға оқуға түсіп жаттым. Ол жігітті ойлаған ғой, Алматыға келді. Көшеден бір әншілердің біреуін ұстап алып, видео түсіріп құттықтау жібереді деп. Сондай құттықтау күткен ғой ерекше бірден. Сөйтсе, әнді жарыққа шығара салды. Өкпесін, досыңыздың өкпесін жазып алу үшін осындай әнмен дейсіз ғой. Деген керемет дос. Сізбен дос болу керек екен. Жандос, енді қазіргі уақытта көпшілік арасында енді танылып келе жатқан әншілердің қатарынансыз ғой. Сондықтан өзіңіздің туып өскен жеріңіз, қай жерде білім алғаныңыз жөнінде, отбасыңыз, ата-анаңыз жайында кішкене мағлұмат бере кетсеңіз. Жалпы мен өзім 1998 жылы Ақтөбе облысы Темір ауданы Тасқапа деген ауылда дүниеге келгенмін. Үйдің кенжесімін. Анам да қарапайым, әкем де қарапайым отбасынанбыз. Әкем кезінде шопан болған. Музыкалық білім бар ма? Музыкалық білім. Бұл талант кімнен, қайдан? Ананың сүтімен? Бұл талант... Екі жақтан да бар ғой, өз жағымнан да, нағашы жағымнан да. Нағашыларым кетелер, кетеге барып ақымын деме дейді ғой. Сол сияқты екі жақтан да келген дүние. Жалпы өзім Ақтөбе облысында музыкалық колледжде тәмамдадым. Кейін консерваторияны осы биыл түлегім. Тамаша, жақсы. Ал енді гитарамен бір ән сұрайық өзіңізден, Жандос. Қандай ән болады? Бұл да өз шығармаңыз, иә? Жандос маған орындап берейін. Жандос маған қысқа нұсқа орындаңыз, одан кейін үшінші әнге кезек берейік, жарай ма? Жаныңмен қауырсындай, сынақтан ауырсынбай, дос керек өту үшін сағынсынбай. Өмірдің бар бағалы, досыңсыз бар ма мәні, бұл әнім жан достарға арналады. Көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күйі қосқа болса да досым. Қуанышы түрменіп, досым деп сені көріп, маған делеміреніп тамсанады. Сен үшін ән жазамын, сылаймын ән ғажабын, қосылсын о сәніме бар қазағым. Досымның аты дара, болмысы заты дара, өзіңдей досты туған батырана. Бақытты кешіңе мен айтпасам қосы бөлің, жаныңда дос боп жүрмін несіне мен. Данасың сен мен үшін, дарасың сен мен үшін, сен үшін сайратайын кеуде құсын. Көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күйі қысқа болса да досым.
kuanşı törmenip dosım dep seni körüp mağan delim renip tam sanadı sen üçün en jazamın sılaymın en gajabın kosulsun o senimle bar gazabın dosumun atı darra bolmasa zatı darra özüngü dost tuğan batıranna dosumun atı darra bolmasa zatı darra özüngü dost tuğan batıranna sen barda kirigemez ahranna dostuk aynek tarzdı sınsa aytıp jamalmas deyt sonduqtan dostuqtarımız berik bolsın bir jağınan ömirdegi kez kelgen jağdaydın öz hayırı var dostuñızdı renjitip almasañız munday ädem än tuğmas ed qanday keremet al endi jandos üçinşi äniñizge kezek berek ol üçin mikrofonu kolga ala koyñız jäne taŋ şolpanın törine sahnasına şıga koyñız jandos karşaubay uldarıñız sizlerge tamaşa bir tuğundusun ısınat kabıl alıñızdar.